Семізбін, арықтағым келеді дейді. Олай емес. Сіздер еріншексіздер, сіздер жалқаусыздар. Егер де таңғы 5-те тұрып жүгіретін болсаңыздар, нақтырақ айтқан кезде 30 минут жүгіресіздер, 30 минут демаласыздар. Осыны 2 рет жасайсыздар. Осы кезде маңыздысы 30 минут жүгірген кезде тоқтамай жүгіру маңызды. Жай орташа қатты оны жағдайларыңызға қарайсыздар. Тағы да оңайын айта кететін болсам, 30 секунд өте қатты жүгіресіздер. 1,5 минут демаласыздар. Бұны 3 рет қайталайсыздар. Осы кезде өзіңіздің бойыңызға сәйкес салмақты дене бітіміңізді жасап алатын боласыздар. 1 ай қайталап көріңіздер, содан кейін қайта-қайта жүгіре берсеңіздер болады. Және де тағы да айта кететін нәрсе, бұлай телефон қарап отырып тамақты жеуге болмайды. Бірдеңе оқып отырып, бірдеңе алаңдап отырып, тамақтың мөлшеріне, сапасына да көңіл бөлу маңызды. Тағы да жеңілін айта кететін болсам, маған гипнотерапияға қатынап, бір сізде қорқыныш, үрей болуы мүмкін. Бірдеңені уайымдап жүрсіз, бірдеңеге өкініп жүрсіз, бірдеңенің қалай болатынын білмей жүрсіз. Осыған түсінік алып, кереметтей өзіңіздің өміріңізді түсініп, өзіңізді жақсы көрген кезде сізде ешқандай артық салмақ та, проблема да жоқ, керемет жарқырап жайнап жүретін жасампаз жан болатын боласыздар.